Біз бүгін Панаманы құрастырамыз, қараңыз. Неке, бұл Панаманың жоғарғы жағы, Панаманың басқа келетін жалпақтылығы 7-9 сантиметр боламыз, және Панаманың мынадай жағалары бар. Жағалары 9 сантиметр боламыз. Енді сіздің жұмысыңыз айналдыра басыңызды өлшеңіз, неше сантиметр екен. Мысалға, менде басымның айналдыра өлшемі 60 сантиметр. 60 сантиметрге мен 2 сантиметр қосамын шамалы бостыққа. Менде 68 сантиметр. 62 сантиметрді біз 2-ге бөлеміз. 31 сантиметр. Енді маған мына панаманың жоғарғы диаметрі керек. Ол диаметрді табу үшін мен не істеймін? Формулаға салам. 31. Толсты 9 сантиметр шықты. А4 қағазға ортасынан бір сыздым. Және мені көзбен ортасын белгілеп алдым да, жаңа расчетта менде 9.9 сантиметр шықты. Бұл мені радиусым. Қараңыз, егер де мынау 0 болса, тап қазір менде циркуль жоқ. 9.9 сантиметр. Ал кеттім. Менде қағазым жетпей қалды. Сіздер жеткіздіріңіздер. 9.9. Неке? Шапканың ортасы шықты. Енді мына басы дайын. Енді біз кірсеміз шапканың айналдыра үлшеміне. Ол үшін мен А4 қағазға шамалы А4 қағазын жартысын келіп жетін. Енді ұзыннан сызық. Жаңа менің басымның айналдыра өлшемі жартысы 31 сантиметр болды. 31 сантиметрді мен сызамын. Мұна 31 сантиметр. 31. 31-дің дәл ортасын тауып аламын. Ол 15.5. 15.5. Енді түсемін. 7 немесе 8, 9 сантиметр. Мен өзіме тігіп жатқаннан кейін мен 9 сантиметр түстім. Мына 9 сантиметр. Тоғыз сантиметр. Қостым. Мына ортаны төменде де белгілеймін, қараңыз. Енді мына ортадан төмен қарай түсемін. Бір сантиметр. Мына түстім. Бір сантиметр. Ал мына ортадан түсемін. 1 сантиметр. Мына 2 шеттен, 2 шеттен ішке қарай 1 сантиметр. 1 сантиметр. Бір сантиметр.
Енді ал мына жерді қолмен үзік сызықпен бірінші қосып алыңыз. Міне. Бұл біздің шапкамыздың мына басты айналдыра киетін жер шықты. Мына біздің екі деталь. Бұл шапканың дәл жартысы ғана. Бір сантиметр алып тастаған ол шапканың жоғарғы жағы. Ал мынау астыңғы жағы. Енді үшінші этап біз мына шапканың жағасын дайындау керекпіз. Бұл жағаның жалпақтығы 9 сантиметр. Ол үшін А4 қағазға тағы да А4-тің жартысын жабыстырып жібердім де, көзбен ортасын тауып алдым. Сол ортадан сызып жібердім. 5 сантиметр түстім. 5-тен 9 түстім. Мына ортадан 14.5 сантиметр. Мына ортадан 14.5 сантиметр. 14.5-тен екеуінен де төмен қарай 9 сантиметр түсу керек. Тік түсу керек. Қараңыз, мына линиядан тік түсу керек. 9 сантиметр түстім. Мына 9 сантиметр түстім. Енді қараңыз. Осы түскен сызықтан екі жаққа қарай 5-5 сантиметр тік 4 бұрышпен тастаймын. Міне. 5 сантиметр тастадым. Және оңға қарай 5 сантиметр тастадым. Осы көрсетейін міне. Осы 2-5-ті екі шеттегі мен қосамын қайтадан мына 14.5-ке. 14.5. 14.5-ке міне. Енді осы линиядан 9 сантиметр. 9 сантиметр. Енді алыстан қараңыз. Мына 9, мына 9, мына 9. Осыны қосып шығу керекпіз. Үзік сызықпен қоса беріңіз. Аралары 9-9-9 болу керек. Егер де 9 болмаса, оны жөндеп жіберуге болады. Мінекей, шамалы қосып жіберуге болады. Болды. Бұл шапканың мына панаманың астыңғы көлеңке беріп тұратын жағасы. Сонымен бізде үш лекал дайын болды. Шапканың басы, панаманың айналдыра деталі және панаманың
көлеңке беретін жағасы. Енді біз бұны лен матадан пішеміз және астар саламыз. Менде мынадай хб лен мата. Дәл осыны астар маттаға мынандай ақтық хабы. Жазда күн ыстық, синтетикалық астар салмаймын. Мінекі астармен екі қабат. Бір сантиметр қалды. Енді астарым ішеміз. Астар маған керек екі қабат. Енді панаманың айналдыран көлеңке беретін жағасын. Бұған астар пішпеймін. Бұның бәрін көк түстен үстін және астын пішен. Бірден төрт қабат. Бір, екі, үш, төрт. Бұны қандай матадан түрізге болады? Өзіңізге ыңғайлы. Күн көзіне ыстықтамайтын, ал жылы шапка түге болама, мен ойлайым болады. Сондықтан да бірінші еңіл түрін, бірінші жазғысын пішіп кейіп көріңіз. Дайын. Енді машинаға барамыз. Жоғарғысы асына негізгі матадан және астардан шапканы басқа келетін деталі астардан екеу және негізгі матадан екеу және шаппанаманың көлеңкесін беріп жатын төрт штук. Енді машинаға кеттік. Thank you.
Панама дайын. Енді сыртын бірнеше қатар тігіп шығуға болады. Арасына дублирин салуға болады. Ол әркім өзінің қалауы. Маған осылай ұнады. Мына кішкентай жерді машинамен, яғымаса қолмен тігіп жүйеруге болады. Қазір кейіп көрсетем. Машинамен тігіп жүйеремін. Мына кішкентай мына жерде. Енді бұндай панаманы сіз өзіңіз шешім қабылдайсыз. Мысалы, менде 9 сантиметр. Сіз оны 5 сантиметр жасауға болады. Панаманың биіктігі менде 9 сантиметр. Сіз 7 сантиметр жасауға болады. Оның бәрі сіздің өзіңіздің қалауыңызға байланысты. Сондықтан да қағаз лекалды клейлеп басыңызға кеп көрге болады бірінші. А менікі, қараңыз, жұмсақ, лизелинсіз. Егер шапканы кесек. Осындай қараңыз. Көзді жауып тұр. Егер де сізге кішкентайлау керек болса, көрдіңіз ғой, 4 сантиметр былай болады, 5 сантиметр болады. Но мен максимально 9 сантиметр алдым. Мына осындай панама.